Саламатсыздар окуучулар, 6-сынып математика китабынын 1458 эсебин чыгарак. Биринчи сандын 7-ден үчү, экинчи сандын 4-тен үчүнөн 6-га кем дейт. Вот биринчи санымыз 7-де 3, 2 тең болот. Экинчи санымыз 4-де 3-тен 2-ден 6-га кем дейт. Осылай. Ал биринчи сандын 4'ten 1'e, 2'nci sanının 8'den 1'nin 4'e artıq dedi. 1'nci sanımız 4'te 1, 2. 2'nci sanımız 8'de 1, 2'den 4'e artıq. 1'nci sandı, yani 2'nci sandı tabında. Bos otu, osu 2 tengevde biz çıxaramız. O için kaydemiz, x ben 2'den kay birin tavıp alıp kerek biz. Men 1'nci tengevden x'te tavayın. X'te ten oladı. 4'te 3, y'lik azaytılgan 6. Amına 7'ten 3'ü betip duru ya. Tenglikten kelesi anı çıkan kese kaydedi. Bölü 7'te 3 oladı. Ten. Bölü omalın orındağın kese kaydemiz biz. 4'te 3, y'lik azaytılgan 6. Birinci bölçekte osay kalpınca yazıp, ikinci bölçekte kubetu boltırıp, alımı men bölümünün kaydemiz oranın osay ауыстырып жазамыз. Тең. Енді ары қарай қайтеміз? Жақсаны ашамын, иә? 3-те 7 менен 4-те 3 y-ді көбейтеміз. 4-те 3 y-ді көбейтілген 3-те 7 азайтылған 6 менен 3-те 7-ні көбейтеміз. Тең. Қысқаратын сандар өзара қысқартайық. 3 пен 3 қысқарады, сол кезде бізде қалады 4-тен 7 y-ді азайтылған 6 менен 3-ке қысқарады. 3-ті 3-ке қысқартсам 1, 6-ны 3-ке қысқартсам 2. 2 менен 7-ні көбейтсем неше болады? 14 болады. Яғни біздің x-іміз неше шықты? X-іміз тең болады. 4-те 7 y-ді азайту 14 шықты. Осы тапқан x-ті қайтеміз? Екінші теңдеудегі x-ке алып келіп қоямыз. 4-те 1 көбейту x-тің орнына 4-те 7 y-ді азайту 14-ті қоямыз. Тең болады 8'de 1 y-ді қосылған 4. Вот енді осы теңдеуді шығарайық. Жақсыны ашып көбейтінде 4'te 1 мен 4'te 7 y-ді көбейтек. 4'te 1 көбейтілген 4'te 7 y-ді азайтамыз. 4'te 1 мен 14'ті көбейтеміз. 4'te 1 көбейту 14. Тең болады 8'de 1 y-ді қосылған 4. 4 пен 4-ті көбейтсек 16, 1 мен 7-ні көбейтсек 7 y-ді азайтылған 4-тен 14 тең болады 8-де 1 y-ді қосылған 4. Вот енді біз қайтеміз? Ортақ бөлім береміз, иә? Ол үшін 16, 4, 8 сандарының ең кіші ортақ есебін табамыз. Ол бізде 16 саны болады. Мына жерге ортақ бөлім беретін болсам 16-ны 16-ға бөліп 1-ден берем. Мына жерге ортақ бөлім беретін болсам 16-ны 4-ке бөліп 4-ден берем. Мына жерге ортақ бөлім беретін болсам 16-ны 8-ге бөліп 2-ден берем. Мына жерге ортақ бөлім беретін болсам 16-ны 10-ден береміз. Енді ары қарай көбейтіп жазайық. 1 менен 7-ні көбейтсек 7 y-ді азайтамыз. 4 менен 14-ті көбейтсек 56 тең болады. 2 мен 1-ді көбейтсек 2 y-ді қосылған 16-ны 4-ті көбейтсек 64. Бұл теңдеуден өзекті бір жағына теңдіктің, ал келесі жағына жай ғана сандарды жинақтай. 7 y азайту 2 y болады. Бұл қосу y, иә, плюс y теңдіктің келесі жағына шыққан кезде азайтылады. 64 минус 56 теңдіктің келесі жағына шыққан кезде қосу 56 болады. 7 y-ден 2 y-ді азайтсам 5 y тең болады. 64-ке 56-ны қосатын болсам 120. Y-ді табатын болсақ 120-ны 5-ке бөліп 24. Вот біз y-ді таптық. Ол y дегеніміз біздің екінші сан, иә? Енді осы y-ді қайтеміз, мына y-дің орнына қоямыз. 4-те 7 көбейту y-дің орнына 24-ті қоямыз, азайтылған 14 тең болады. 4 пен 24-ті 4-ке қысқартамыз. 4-ті 4-ке қысқартсақ 1, 24-ті 4-ке қысқартсақ 6. 6 менен 7-ні көбейтеміз 42, азайту 14. 42-ден 14-ті азайтатын болсам,
8, 28. Yani x'imiz 28. Bu bizim birinci sanımız. Birinci sanımız 28 ekken, ikinci sanımız 24 ekken. Есебіміздегі, яғни, сол жауабы болып келеді. Фотосына егер есеп түсінікті болса, түсінікті болды деп комментария қалдырып лайк басуды ұмытпаңыздар. Және де менің алдағы есептерімді жоғалтып алмас үшін менің каналыма тіркеліп, қоңырау шалып басып қойыңыз.